Қазір облыстық аумақтық сайлау комиссиясында да жұмыс қызған болу керек. Әріптесіміз тікелей байланысқа қосылды. Динара Жұмабекқызы, тың мәліметтермен бөліссеңіз. Ел тарихында алғаш рет болған аудан әкімдерін тікелей сайлау аяқталды. Кешкі сағат 8-де барлық 3 аудандағы 63 сайлау учаскесі жабылды. Қазір дауыс беру бюллетендерін санау жүріп жатыр. Облыстық аумақтық сайлау комиссиясында да қазір жұмыстың нағыз қызған шағы. Десек те біз комиссия төрағасы Ғайса Қапақовтан бізге бірер минут уақыт бөлуді өтінген едік. Ғайса Хамидоллаұлы, бүгінгі сайлаудың басты ерекшелігі қандай? Басты ерекшелігі біздер енді бана айтып отырсыз ғой, бірінші раз Аудан әкімдерін сайлауын бастады, ол алғашқы қадам. Болашақта біздерде 12 ауданымыз бар, сол қалаларымыз, қаламыз бар сайлау. Сондықтан бұл алғашқы біздің сайлаудағы тәжірибеміз. Сондықтан бұл тәжірибеде бана Күнзаққа интервью кезінде айтып кеттік. Жаңадан кісілердің, адам біздің сайлаушылардың, біздің Бас Қазақстан ауылдарының азаматтардың бұл сайлауға деген ерекше көзқарасы, ерекшелігі. Неліктен десеңіз, бұлар дейтін осы бірінші раз өзінің ауданының басшысын сайлап отыр. Бірінші раз осындай қадамға болашақта үміт артып отыр. Сол енді айтылып отқан үміттер, бүгін айтылған кандидаттардың ертең біздер брифинг жасаймыз, қорытындысын айтамыз, әрбір сайлау учаскесінде болған жақсылықтарды айтамыз, сонда қандай проблемалар бар екенін айтамыз. Сондықтан бәрі дейтін брифингте айтылады. Бүгінгі тек айтатынбыз, мына Ақжайық телекомпаниясына көп-көп біздің ризашылығымызды білдіреміз. Таңертеңнен бері бүкіл Батыс Қазақстан облысының ауданында болып жатқан сайлау процесіне қатысып жатқан азаматтарды керемет етіп көрсетіп, олардың интервьюсін алып, олардан сюжеттер дайындап, халықты хабардар етіп отыр. Сондықтан бұл халқымыздың болашақта үлкен сайлаулар болады. Енді осымен тоқтап қалмайды деп ойлаймыз. Сондықтан бұл үлкен бастаманың алғашқы қадамы, сол құтты болсын дейміз. Екіншіден енді осы сайлауда ертең жеңімпаздарды анықтаймыз. Сол жеңімпаздарымыз басқаша өмірде стиль алып келсе екен, басқаша өмірде жақсы үдіріс әкелсін, басқаша өмірде осы ауданда халқының жақсы бір көрсеткішке деңгейін көтерсе, сонда халық та айтады, әуелден бері осы сайлауда өзіміз сайлап алған әкімдер сайласа, осы әкімдер халықтың күткен үмітінен шықса, біз осы сайлауымыздың нәтижесі сол деп есептейміз. Сіздерге де нақтары жедел ақпарат беріп отырғандарыңыз үшін рахмет айтамыз. Айта кетейік, бүгін облыстың Бөкей ордасы, Қаратөбе және Тасқала аудандарында әкім сайлауы өтті. Жалпы әр ауданнан 3 үміткер, барлығы 9 кандидат саяси додаға қатысты. Әкім сайлауының қорытындысы туралы нақты толық ақпаратпен алдағы шығарылымдарда бөлісетін боламыз. Біржан. Көп рахмет. Еске сала кетейік, облыстық аумақтық сайлау комиссиясынан жедел әрі нақты ақпарат таратқан арна тілшісі Динара Жұмабекқызы.